Сәлем достар, сендермен бірге мен Кенди. Бүгін біз Bread XP-да Skywars ойнайтын боламыз. Видеоны бастамастан бұрын айтатыным сіздерге, осы менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал біз өте керемет видеомызға кеттік. Go! Мінекей достар, біздің бірінші каткамызды басталайын деп жатыр. Міне басталып кетті. Біз тез-тез лутать етіп, Skywars'та ең маңыздысы уақыт. Онда асықпай тұруға болмайды, әйтпесе сізді келіп өлтіріп тастайды. Мінекей біз кеттік бір адамға уже. Мына адам әлі лутать етіп тұрғанда тез-тез өлтіріп тастау керек бұны. Міне, міне, міне. Өлтірді. Біз тезірек бронь жеп алайық мынаның. Арғы жақтағы адам тоже тағы келгісі кеп тұр ғой деймін. Бірақ біз оны лукпен атамыз. Қазір оған тіпі етіп, мына қызды эндерперл болған тіпі етеміз. И потом аламыз да оны ұрамыз. Комбоға алдық, болды. А, иә, болды, өлді. Өлмеген сияқты. Ал біз сразу центрға кеттік. Ё-моё. Мында тағы бір адам тұр екен, е. Ол кетті. Ана жақтағы адамға ол как раз екеуміз қалыппыз. Оны өлтіріп тастаймыз. А? Ё-моё. Анаған қараймын деп. Жоқ, тезірек. Бә, бізді өлтіріп тастады. Біз екінші каткамызда көрісеміз. Мінекей достар, біздің екінші каткамызда басталайын деп жатыр. Міне, 3 секунд қалды. Тез-тез лутать етіп. Ай, сымды қалдырып кетіппін мұнда. Нагрудник. Бір адам мұнда маған келгісі келіп тұрған сияқты, түрлі. Ал жарайды, біз тез-тез не істейміз, кетеміз. Қазір қасымызда бір түрлі. Ал біз мә, өлтіріп тастадық. Сразу броняларын киіп алу керек. О, алмазный меч бар екен. Бұл бізге керек жоқ, басқалар. Отбрасывание лукым бар. Мына жақта үстіге шығып жарысып жатыр не. Кеттік біз оғанға шейін. Тезірек мына жақтағы адамдарға бару керек. Ё-моё. Ё. Бізге анандай не атып жатыр? Қарма сондай. Мә. Мен алмазный мечім қайда? Болды. Тез, тез, тез. Мә. Екі ортик. Мә, өлтіріп тастадық. Тезірек золотое яблоко. Ой-ой, не болып кетті. Тезірек золотое яблоко жеп алайық. Болдық. Мына жақта бір адам не істеген ғой деймін. Мына жаққа келіп алған ғой деймін. А, міне, уже анау көрінді. Бір нубиктің үстінен киіп алған. Сау бол. Уже мына жақта ең соңғы адам. Бә, мынау мықты екен енді. Тезірек қаштық, қаштық. Йо, мені өлтіріп тастады. Ал біз Үшінші каткамызға кеттік. Мінекей, достар, біздің үшінші каткамыз басталып кетті. Біз қазір тез-тез өтіп болайық. Жаңа менің досым Рейзен маған Кенри дейді. Рейзен досым, сен менің видеома түстің. Тезірек. Ой-ой! Достар, кешіріңіздер. Мен асығып кеттім де. Мінекей, достар, біздің видеомыз да аяғына келді. Егер осы видео ұнаған болса, лайк басып, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Ал сіздермен болған мен, Кенри.